Сәлем достар, бүгін сіздерге макарон жасап көрсетемін. Бұл макаронстар французский меренгамен, альбоммен қосылмай, кәдімгі әсел пеште піскен макаронстар. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Бұл менің екінші рет жасауым. Негізінде макарон жасауды көбісі қиын деп ойлайды, бірақ та 1-2 рет жасағаннан кейін қолы үйреніп кетеді. Сонымен бізге керегі 100 грамм миндальная мука, 100 грамм сахарный пудра, 180 грамм қант, пищевой краситель, лимонная кислота. Барлығын дайындап қоямыз заттарымызды алдын ала. Миндальная мука мен сахарный пудра екеуін електен өткізіп аламыз. Екеуін екі құрғақ затты жақсылап араластырып қоямыз. Қант ұнтағын және миндальная муканы екеуін електен өткізіп алдық. Венчикпен жақсылап араластырып қоямыз. Жұмыртқаның ағы мен сарысын ажыратып аламыз. Жұмыртқаның ағын, яғни белокты 80 грамм аламыз белоктан. 80 грамм қантпен 12 минут жақсылап миксерлейміз. Белокты ең алдымен өзін ғана миксерлеп аламыз 1 минут. Одан кейін қантымызды жаймен қоса отырып 12 минут миксерлейміз. Белогымыз аппақ болып көтеріліп, осылай миксерден түсіп кетпейтін дәрежеге жету керек. Ыдысты төңкергенде ағып кетпейтіндей болу керек. Енді осы белоктың үстіне миндальная мука мен сахарный пудраны қосып, пищевой красителімізді қосып, лопаткамен жақсылап араластырып аламыз. Бірінші кезде араластырып жатқанда құрғақ қою болады. Жақсылап араластырғаннан кейін біркелкі болып шығады. Осылай лопаткамен араластырып аламыз. Макаронстардың тестасы лопаткамен ағызған кезде жуан, қалыңдау болып ағуы керек. Енді кондитерский мешокпен насатканы дайындап аламыз. 807 деген насатка. Тестаны осылай құйып алғаннан кейін тефлоновый коврикке жақсылап сығып шығамыз. Осылай дөңгелетіп. Мен бірінші 130 градуста пісіріп көрдім, кәдімгі әсел пеште. Ол макаронстарым күйіп, дұрыс болмай қалды, күйіп кетті. Одан кейін пешті өшіріп, суытып, қайтадан 90 градусқа қойып пісірдім. 10-12 минут деп пісіп шықты. Бір тегіс әдем болып шықты. Макаронстарды осылай тефлоновый коврикке сығып алғаннан кейін кептіріп қоямыз 1-1,5 сағат. Қолмен ұстаған кезде жабыспау керек. Жаңа видеода көргендеріңіздей. 90 градуста осылай 12 минут пісіріп аласыздар. Осылай юбочкасы шығып, әдемі болып шығады. Сізге макаронстар ұнаған болса, тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Жасап көріңіздер.